Бүкіл әлемдік Экспо 2017 байқауына әзірлік барысында елімізде халыққа пайдалы бірнеше жоба жүзеге асырылатын болды. Осы күнге дейін өнертапқыштар 450 өтінішін түсірген. Жасыл технология саласында тіпті әлемде теңдесі жоқ бірнеше жаңашыл бастамалар ұсынылып жатыр. Бүгін орталық коммуникациялар қызметіндегі брифингте ұлттық компанияның басқарушы директоры Салтанат Рахымбекова конкурстың бірінші кезеңі бойынша бірталай жобаларды атап көрсетті. Индира Жылқайдарова жалғастырады. Экспо 2017 халықаралық көрмесін өткізетін орын ретінде жаһан таңдаған Астана осынау абыройлы шараға әзірлікті әлдеқашан бастап кеткен. Былтыр жыл соңында жарияланған онлайн Экспо 2017 байқауы 450 өтініш қабылдап үлгеріпті. Бес аталым бойынша жүргізіліп жатқан конкурсқа энергия қорларын сақтау, энергетикадағы жасыл технология, агросектор салаларын өркендете түсетін жаңа бастамалар ұсынылыпты. Елбасы айтқандай мега жоба жаһандық көрменің бізге берері Қазақстанның инновациясы да. Ғылымы да, бәсекеге қабілеттілігі де бар әлеуеті жалпақ жұртқа жария болады. Әлем таныс. Бұл мақсатта өнертапқыштарымыз жанаянбай бұрын-соңды болмаған жобаларды ойлап тауып, ұсынып та жатыр. Основная задача конкурса – бизнеске арналғанда бірнеше жобалар бар. Байқаудың бірінші кезеңінде әлемдік нарықта бәсекелестікке төтеп барлатын инновациялық туындылар анықталды. Технологиялық брокерлік шарада ұйымдастырылды. Оған ұсынылған 50 жобаның ішінен 3-і іріктеліп алынды. Бұл жобалардың бірінің иесі Валентина Абадовская. Ол маусым мен шіліңгір шілдеде халықты мамығы мен мезі қылатын теректердің жаңа түрін ойлап тапты. Қостанайлық биолог мамық түзбейтін бальзамдық теректі өз тәлімбағында өсірген. Көшеттерін қалай отырғызып баптау керектігін 4 жыл меңгерген бағбан бұдан былай ауаны тазартатын бұл ағашты кесіп обалына қалмайтын болдық деп отыр. Елімізде 5000 ағаш егілген. Астанада Назарбаев зияткерлік мектебінің аумағындағы экспо саяжолында отырғызылған. Я ее чувствую душой. Терек емен қайын қарағай ағаштарының көрі ауаны 2-3 есе артық тазартады. Бір терек 7 шырша, 4 қайын 3 шөке ағашы бөлетін оттегіні береді. 10 түп терек ала жазда 340 келі шаңды жұтады. Жапырақтары көмір қышқыл газын сорып алады. Мен ойлап тапқан сорттың да пайдасы дәл осындай. Жеңіске жеткен тағы бір жоба бар. Люминесценттік шамдар ақырнақын пайдалануға енгізіліп келе жатыр. Іші улы сынапқа толы қуат көзін үнемдегі шамдардың тиімділігі де белгілі. Ал енді оны экологиялық қауіпсіз қалай кәдеге жаратсақ. Алматылық Сергей Требухов бір амалын тауыпты. Вакуум термиялық технологияны ұсынып отыр. Бұл тек шамдардың ғана емес, металлургиялық, энергетикалық өнеркәсіпте істен шыққан қондырғылардың 99% сынабын бөліп алуға сеп. Мамандардың байқауынша қазақстандық өнертапқыштар күн энергетикасы мен тиімді жылу беру саласын озық меңгерсе керек. Индира Жылқайдарова, Жасұлан Жәкенов, хабар.